Бразилияның Сан-Паулу қаласында Латын Америкасының мемориалдық кешені отқа оранды. 1989 жылы ашылған ірі мәдени орталықта бір кездері әлемге әйгілі бразилиялық сәулетші Оскар Нимейер жобалаған екен. Лапылдаған жалынды тоқтату барысында 8 өрт сөндіруші жараланды. Олардың екеуі ауыр халде жатыр. 1600 адам сиятын аудиторияда басталған оттың неден тұтанғаны белгісіз. 84,5 мың шаршы метр аумақты алып жатқан кешен мәдени, саяси және көрме орталық саналады. Сонымен қатар онда Латын Америкасына танымал әртістер мен ғалымдарды еске алу шаралары ұйымдастырылып, галерея, кітапхана жұмыс істеген.